Ақтөбеде Ақтөбе-Атырау республикалық тас жолын қайта жаңғыртуға қатысқан қосалқы мердігерлер тағы да шу шығарды. Олар әлі күнге атқарылған жұмыс үшін ақшаларын алмаған. Әзербайжан инвесторы неге қарызын қайтармай отыр? Және жергілікті билік өзекті мәселені шешуде қандай шаралар қабылдауда? Айдос Мәлігұл айтады. Қарыздың жалпы сомасы 168 миллион тенге. Оларды әзербайжандық Аккорд құрылыс өнеркәсіптік инвестициялық корпорациясы төлеу керек еді. 2017 жылы компания Ақтөбе-Атырау автожолының 40 шақырымдық бөлігін қайта жөндеу бойынша тендерді жеңіп алған. Бас мердігер барлық арнайы техниканы жергілікті кәсіпкерлерден жалға алғанымен атқарылған жұмысы үшін төлем жасамаған. Алды 40 миллионнан алажақ, арты миллионнан алажақ, соның бәрі енді желге шыққандай болып кетіп отыр енді. Суын шашып бердік, асфальтын тасып бердік, автогрейдермен жолын қырып бердік, погрузчикпен тиеп бердік, не айтса соны істеп бердік. Біз мынаған сенген себебіміз осы үлкен мекеме, шетелдік мекеме, мына Қазақстанның қазавтожолымен договор жасағандықтан, мемлекет сенгендіктен біз сендік. Республикалық трассаны қайта құруға 9 миллиард теңгеге жуық қаржы жұмсалған. Облыс әкімдігінің хабарлауынша, қарызға белшеден батудың негізгі себебі алынған несиеге байланысты туындаған. Жобаны банк қаржыландырыпты. Олардың жаңа 3% обеспечение исполнения договора бар мына суммадан. Сол суммады, мына бері қарай қайтарып алу үшін ортада жаңа Азиат банкі бар. Сонда жұмыстар жүргізілуде. Ары қарай жаңағыдай уже арбитражға кетіп отыр. Посольствомен жұмыс істеп жатыр. Негізі мир министерство. Ары қарай шешімі табылады деп уәде береміз, бірақ қашан болатыны қазір осы күнге шейін мен айта алмаймын. Сонымен қатар қосалқы мердігерлер өз ақшаларын серіктестен әлі де өндіріп ала алмай жүр. Шенеуніктер де бұл мәселеге тұшымды жауап бере алмады. Қазір даулы жолды түрік компаниясы аяқтап жатыр. Бұл учаске жыл соңына дейін пайдалануға берілуі керек. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабаров, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан.